Желтоқсанның 24-ті бір мезетте барлық өңірлерді мектебі оқушыларына Қазақстан Республикасы президентінің атынан жаңажылдық шырша ұйымдастырылды. Мерекеге оқуда, спортта жетістігі бар шәкірттер, сондай-ақ тұрмыс жағдайы төмен, көп балалы отбасылардан шыққан балғындар, жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернатының тәрбиешілері қатысты. Президент шыршасына ел бойынша барлығы 3500 бала атсалысқан. Қымбатты балалар, жаңа жыл жақсылық пен жаңалықтың жаршысы. Сол себепті бәріміз оны асыға күтеміз. Бүгін шырша тойы еліміздің барлық өңірінде өтіп жатыр. Бұл мерекеде бірде бір бала сыйлықсыз қалмайды. Біз сендердің спортпен шыныққан, сапалы білім алған, рухани толысқан азамат болғандарыңды қалаймыз. Бұл әрбір ата-ананың ғана емес, сүйікті отанымыздың күллі Қазақ елінің қалауы. Қазақстан бұл күнде әлемге бейбіт әрі жасампаз ел ретінде танылып отыр. Оның әлемдік беделін артыруға өздеріңді есейгенде үлес қосасыңдар деп сенемін. Өйткені сендер рухы биік, тәуелсіз мемлекеттің зеректі, зерделі ұрпағысыңдар. Ұрпақтың дамыған елде өмір сүруі үшін бүгінде мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалуда. Жер-жерде балабақша, зияткерлік мектептер, спорт кешендері мен мәдени ошақтар көптеп тұрғызылуда. Осыны тілге тиек еткен облыс әкімі Ерсұлтанов оқушыларға болашақта үлкен сенім артатындығын жеткізді. Президент, сіздерге үлкен сенім артады. Сендер осы сенімді ақтайды деп ойлаймын. Жаңа жыл жақсылықтың бастауы. Жасыл шырша балалықтың белгісі. Өмірлерің осы шыршадай жарқын істерге толсын. Оқуды жақсы оқып, еліміздің мақтанышы болыңдар. Өңіріміздің кішкентай тұрғындары аймақ басшысына үздік оқып, келешекте жақсы азамат болуға уәде берді. Осы күні теріскейлік балаларға арнап өңірдің театр ұжымдары мерекелік бағдарламаларын ұсынды. Бұдан соң жеткіншектер облыс әкімі Ерсұлтановпен бірге шыршаның шамдарын жағып, жасыл желекті бірнеше рет айнала мерекелік әндерді қосыла шырқады. Балғындардың арасында оқуда озат, мектепішілік, аудандық, облыстық деңгейде өткізілетін пәндік олимпиадалардан жүлде алып жүргендер бар. Халқын кең даланы мекен еткен, шершін ата-бабаң қанын төккен, тәуелсіздікті көремедеп, ежелден ата-бабаң арман еткен. Жаңа жыл мерекесі барлығыне құтты болсын. Және де жаңа жыл мерекесі әр отбасыға шаттық, береке, қуаныш сыйласын. Жаңа жыл өзімен бірге жаңа жетістіктерін ала келсін. Отбасынан шыққан менің екі қарындасым, екі ағам бар. Мен жаңа жылда ағалар мен қарындастарыма барлығына бақыт тілеймін. Мен осы костюмді киіп алдым, өйткені биыл қой жылы болды. Қой жылы өте көңілді өтті. Енді 2016 жыл басталып жатыр. Мен оны табысты өтетіне қалаймын. Мен осы президент шыршасына бірінші рет келіп тұрмын. Ал балалардың жаңа жылдық шыршаға киіп келген костюмдері бірінен бірі өтеді. Тақырыптары да түрліше. Гүлденген Қазақстан, тәуелсіздік қаншайымы, Қазақ хандығына 550 жыл, сұрау шыған, болашақ энергиясы және экспо. Киімдердің барлығын ата-аналары мен мұғалімдері өз қолдарымен тіккен. Я представляю костюм Сураншиха. Үстімдегі киімім Сураншиханның киім үлгісіне ұқсас. Ол 1815-55 жылдары ел басқарып, қазақ даласын жаудан қорғаған. Сураншихан атамекенін шексіз сүйді. Сондықтан отанын жаудан қорғауда жанын аямады. Тәуелсіздік үшін күресті. Барыс жануары оның сенімді досы болды. Барыс оған ұрыстарда жігер беретін. Ал Ангелина Шульгина бүгін тәуелсіздік ханшайымына айналыпты. Көлігіндегі диодты жарық шамдары, 100-ден астам әшекей моншақ заттары алыстан көз тартады. Ангелинаға бұл киімді еңбек пәнінің мұғалімі Светлана Варнавина қолдан тігіп берген. Оған бір ай уақытын жұмсаған көрінеді. Нәзік жандыға осы киім үлгісі үшін бас жүлде үй кинотеатры сыйланды. У меня очень веселое настроение. Көңіл күйім жақсы, көркем киімдер байқауында гран-при ұтып алғаныма қуаныштымын. Бізге осындай тамаша мерекелік көңіл күй сыйлаған барлық адамдарға өнер ұжымдарына алғысымды айтамын. Бәріне денсаулық, бақыт тілеймін. Осы күні 200 солтүстік қазақстандыққа елбасы атынан ноутбук, кітап сынды сыйлықтар мен тәттілер толы қорап үлестіріліп, мерекелік дастархан жайылды. Облыс әкімі Ерсұлтанов өңір ардагерлерімен кездесті. Бүгінде облысымызда 97 мыңға жуық қария тұрады. Оның 220-сы Ұлы Отан соғысын басынан өткерген. Сондай-ақ қазіргі таңда 13 аудандық және бір қалалық ардагер ұйымы жұмыс істейді. Жалпы биыл өңіріміздің қариялары қоғамдық өмірге белсенді қатысып, қыруар шаруа атқарған.
Бұл ардагерлер кеңесінің белсенді қатысуымен және жергілікті атқарушы билік өкілдерінің арқасында ұлы жеңіске арналған ескерткіштер мен мемориалдық тақталарды қайта жөндеуден өткіздік. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысына қатысып, бейбіт күнде өмірден озған ардагерлердің есімдері ескерткіштерге енгізілді. Осылайша 20 мыңнан астам солтүстік қазақстандық майдангердің аты жөні мәңгі сақталмақ. Кездесу барысында сөз алған облыс әкімі Ерсұлтанов, ардагерлер қауымын өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы жайында құлағдар етті. Жалпы солтүстік аймақ астықты мекен. Биылғы егінді ору науқаны сәтті аяқталды. Жер емген диқандар 5,5 миллион тоннадан астам алтын дәнді қамбаға құйды. Берекелі гектарынан 17,1 центнерді құрады. Особо приятно отметить, что в этом году на полях. Тағы айта кететін жағдай, биыл өңірде танап басында жергілікті қастекмаш зауытында құрастырылған 22 комбайн жұмыс істеді. Экономикалық тұрғыдан алып қарағанда комбайнның бір түрін шығару тиімсіз. Сондықтан беларусьтік Литцелмаш концерні мен біздің кәсіпорында машинаның тағы басқа түрін шығару мүмкіндіктерін қарастырып жатырмыз. Ол сапалы әрі бағасы жағынан өңір диқандарына қолжетімді болуы тиіс. Қазір өңірде машина жасау саласы да қарқын алып келеді. Бұл саладағы өндіріс көлемі биыл 25,2% артқан. Сонымен қатар Петропавл ауыр машина жасау зауыты ресейлік кәсіпорындармен әріптестік орнатты. Және Теңізшевройлдан алғаш рет тапсырыс алып, оны сәтті орындаған екен. Жиын барысында аймақ басшысы өңірге инвесторларды тарту жайында сөз етті. Большая работа в области ведется по привлечению инвесторов. Бүгінде облысымыздағы инвесторларды тарту мәселесі бойынша үлкен жұмыстар атқарылуда. Өткен жылмен салыстырғанда инвестиция көлемі биыл 25% артқан. Осы жылы өңірімізді Ресей, Украина, Қытай, Иран сынды бірқатар мемлекеттен инвесторлар келіп кетті. Жалпы 25 делегация болды. Айта кету қажет, бүгінде Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры қалайысы бар кенді өңдеумен айналысатын Тау-кен байыту кешенін салу бойынша Сырымбет жобасына 6,5 миллиард теңге қосымша инвестиция құятыны мәлім болды. Кездесуде халықты жұмыспен қамту да айтылды. Биыл 12 мың жұмыс орны ашылып, 26 мыңға жуық жерлесіміз екі қолға бір күрек тапқан. Сонымен қатар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 4727 адам еңбекпен қамтылды. Жиын соңында ардагерлер қауымы өңір жетекшісі Ерсұлтановқа өздерін толғанып жүрген сұрақтарын қойып, ұсыныс тілектерін білдірді. 17 жылдан бастап кәсіптік техникалық білім беру ақысыз көмек төлейді. Бұл өте қолайлы, керек жағдай барлығымыз үшін. Қазірден бастап осыған дайындық жүргізу керек. Орталықтан келген тапсырмалар өзіміз де дайындалып жатырмыз. Ол бәрі бірінші осы келесі жылдың 1-90-да бәрі дайын болады. Оны қанша бала шығады, мысалы келесі жылы қанша тұлға болады, қандай оқу барды, оның бәрін нақты келісеміз. Бірақ ана үкімет тарапынан құжаттар әлі шыққан жоқ. Вот құжаттар шыққасы біз оның бәрін қарқынды жұмысты ұйымдастырамыз. Жалпы бұл облыс әкімі Ерсұлтановтың өңірге басшылық еткелі бері ардагерлер қауымымен 4-ші рет кездесуі. Мұндай жиында жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Облыстық әкімдіктің осы жылдағы соңғы отырысы өтті. Жиында маңызды деген төрт мәселе қаузалды. Соның алғашқысы 2016-2020 жылдарға арналған ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу картасын құруға қатысты болды. Теріске егін егіп мал шаруашылығын дамытуға қолайлы аймақ. Тонналы бастық жинаймыз, ет пен сүт аламыз. Алайда шикізатты өңдеуге келгенде тоқтап қаламыз. Бүгіндері аймақта азық-түлік және ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу өнеркәсібі саласындағы 157 кәсіпорынның тек 103-і ғана жұмыс істеп тұр. Ағымдағы жылдың 11 айында облысымыздың ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері 67 миллиард теңгенің өнімін саудалаған. Бұл былтырғы көрсеткіш пен салыстырғанда 4,6% аз. Сондықтан теріскейліктер шығаратын өнімдер шетелден ағылатын импорттық тауарларға бәсекелестік туғыза алмай отыр. Әсіресе Ресей рублінің құлдырауы жағдайды одан сайын ушықтыруда. Ал бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіргендіктен мұндайға мүлдем жол берілмеуі тиіс. Сондықтан проблеманы шешуде нақты шаралар қолданылатын болады. Решение озвученных проблем Осы мәселелерді шешу үшін ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу картасына дамудың 5 бағытын айқындап отырмыз. Оның алғашқысы жергілікті өнімдерге сұранысты арттыруды ынталандыру болып отыр. Ол үшін ең алдымен кәсіпорындарды қолдап, сауда нүктелерінде өзіміздің тауарлардың жайғастырылуын қадағалау қажет. Екіншіден, өңірдің ауыл шаруашылығы кешені субъектілерін қаржылай қолдау. Үшіншіден, шикізатқа деген қолжетімділікті арттыру. Төртінші бағыт ол аралас салаларды қатар дамыту. Осы ретте кадрларды дайындауға баса назар аударған жөн. Соңғы бағыт ол инвестициялық жобаларды жүзеге асыру болып табылады. Аталмыш карта импорттық өнімдерді алмастыру және өзімізде шығарылатын азық-түлік тағамдарын бәсекеге қабілет ете түсуге септесетін болады. Бұл бағытта өңірде 2020 жылға дейін 138,5 миллиард теңгенің 60 инвестициялық жобасын жүзеге асыру көзделген. Бұл картаның маңызы зор, сондықтан осы құжатты жетілдіре түсу үшін ұсыныстар енгізіңіздер. Аудан әкімдеріне осы картаны сапалы орындауды назарға алуды тапсырамын. Ауыл шаруашылығы құрылымдарына оның негізгі бағыттарын жеткізіңіздер. Ауыл шаруашылығы басқармасына осы құжатты орындау барысын мониторингке алып, 90 сайын нәтижесін баяндауды тапсырамын. Тағы бұл карта аудандық және облыстық бұқаралық ақпарат құралдарында көрініс табуы тиіс.
кейін жиында облысты Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысы қорытындыланды. В рамках года АНК прошло... Казахстан халқы ассамблеясының жылы өңірде 3760 шара өтті. Оны тойлауға 500 мыңнан астам адам қатысты. Солтүстік қазақстандықтар 10-нан артық республикалық ауқымды акцияларға қатысты. Ассамблея мүшелері халықаралық конференцияларға да қатысты. Ресейдің Қорған, Омбы және Түмен облыстарында форумлар өткізілді. Кездесу барысында өңір жетекшісі Түмен облысындағы қазақтар қауымдастығының мүшелеріне Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жыл мерекелік төсбелгісін табыстады. Бүгінде Теріскейде 178 этномәдени бірлестік бар. Ассамблеяның ұлтаралық келісімді орнатудағы рөлі зор. Сондықтан аймақ басшысы Ерсұлтанов аудан және қала әкімдеріне ассамблея өткізетін шараларға қолдау көрсетуге шақырды. Бұдан соң жиында барлық деңгейдегі әкімдердің халық алдындағы есеп беру кездесулерінің қорытындылары жария етілді. 2015 жылы 671 осындай кездесу өтсе, онда 60 мыңға жуық адам қатысқан. Олар 2 мыңға жуық тілек ұсыныс айтып. Бүгіндері солардың 93% шешімін тауыпты. Макима района города Петропавловска руководители управления. Аудан, қала және басқарма башыларына бақылауға алынған мәселелерді уақытылы шешуді тапсырамын. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Кей аудандар, айталық Тимирязев ауданы есепті кездесулерде жасалған өтініштерді тек 63% ғана орындаған. Сондықтан кезекті есепті кездесулер басталғанға дейін бұл сауалдарды шешу керек. Әкімдіктің отырысында білім басқармасының басшысы Шолпан Каринованың есебі де тыңдалды. Білім беру саласына атқарылған жұмыстар қорытындыланып, оқу нысандарының жағдайы сөз болды. Нұр Отан партиясы солтүстік Қазақстан облыстық филиалы саяси кеңесі бюросының отырысы өтті. Жиында ең алдымен белсенді деген партия мүшелері түрлі марапаттарға ие болды. Бұдан соң үш сауал көтерілген бюро отырысы өз жұмысын бастады. Бірінші кезекте жетекші партияның сайлауалды тұғырнамасы айтылған ұлт жоспарын жүзеге асыру бағытындағы өңірдегі таңдалып жатқан шаруалар баяндалды. Ұлт саулығы бойынша партиялық куратор Анатолий Рафальский облыста денсаулық сақтау саласының дамуында бірқатар ілгерілеушілік байқалады деді. Мүгедек жандардың арнайы техникалық құралдармен қамтылуы да үнемі назарда. Аймақ басшысы Ерсұлтан қаралы спортты дамытуға дейін қою керек деді. Барлық ірі елді мекендерде хоккей корттары болуы керек. Футбол алаңдарында көптеп салу қажет. Онда балғындарымыз ойнайды, спортпен айналысады. Тіпті ересек азаматтар да сол жерде жүреді. Бизнес өкілдері де бұл іске белсене араласса жақсы болар еді. Кейін жиында елді мекендерді қолдау және дамыту жөніндегі партиялық куратор Еркебұлан Мәмбетов сөз алды. Бүгіндері ауылдарды гүлдендіру мақсатында арнайы жоспар құрылыпты. Ол 5 бағыттан тұрады. Это организационное мероприятие. Елді мекендер тұрғындары шағын және орта бизнесті дамытуға белсене қатыстырылуы шарт. Бұдан бөлек экономикалық белсенділікті арттыру керек. Тоқтап тұрған және жаңғыртуды қажет ететін өндіріс ошақтары қолдау табуы тиіс. Ауылдардың әлеуметтік жағдайына баса назар аударылып, инженерлік инфрақұрылымын дамыту қажет. Тұрғындардың жұмыспен қамту мәселесінде назардан тыс қалдырмаған жөн. Халық қалаулысы осылар сәтті жүзеге асса, онда елді мекендердің жағдайы жақсарады деген ойда. Бұдан бөлек облыста әйелдерді жұмыспен қамту жағы да сөз болды. Ауыл тұрғындарына қарағанда көбіне қалалық нәзік жандылардың екі қолға бір күрек таба алмай жүргені байқалады. Кейде меңгерген мамандықтары нарықта сұранысқа ие болмай жатады. Сондықтан нәзік жандыларды көбірек бизнеске тартуға жет. Кейін кеңес мүшелері екінші сауалды талқылауға көшті. Онда нұрлы жол бағдарламасының өңірде қалай жүзеге асырылып жатқандығы сөз болды. Оның аясында 41 миллиард теңгеден астам соманың 30 жобасы іске асуда. Мектеп салынып, балабақшалар бой көтеруде, мұнымен қатар инженерлік инфрақұрылым дамуда. Бірақ бүгінде құрылыс саласында бірқатар олқылықтар бар. Первое, с чем сталкиваются строители. Ең алдымен құрылысшылар сапасыз жобалауға кезігеді. Әсіресе инженерлік желілерде көп олқылықтар бар. Сол себепті қалалық кадастрда құру керек деп есептеймін. Ол жұмысты жеңілдетер анық. Тағы құрылысты жүргізу уақытына баса назар аудару қажет. Онда біздің өңірдің климаты ескерілмеген. Сондықтан ол өзгертілуі керек деп ойлаймын. Жиын соңында кеңес мүшелері бір ауыздан 2016 жылға арналған облыс бюджетін қабылдады. Өңір энергетиктері кәсіби мерекесін атап өтті. Жарық жылу бұл қуаттарсыз адам өміріне елестету мүмкін емес. Залға жиылған мына жандардың арқасында әр үйде жылу да жарық та бар. Бүгінгі таңда өңір тұрғындарын күнделікті энергиямен қамтушы салада жүздеген жерлесіміз тер төгіп келеді. Мамандарды төл мерекелерімен құттықтаған облыс әкімі Ерсұлтанов энергетика экономиканың негізгі қозғаушы күші екендігін атап өтті. Өңіріміздің энергетика саласы ұзақ жылдарды ішінде өзінің қуаттылығын көрсетіп, тұрақты дамып келе жатқан бағыттардың бірі. Солтүстік қазақстандық энергетиктер өздерінің кәсіби шеберліктерінің арқасында облыс тұрғындарының қалыпты тіршілігін, кәсіпорындарының үзіліссіз жұмысын жоғары деңгейде қамтамасыз етуде. Құрметті энергетиктер, сіздердің облыстық энергетика саласының дамуына қосқан үлестеріңіз ерекше. Кәсіби мереке күні сіздерге зор денсаулық,
ұзақ ғұмыр отбасыларыңызға бақыт пен береке тілеймін. Одан соң аймақ басшысы жемісті еңбек етіп жүрген бірқатар өңір энергетиктерін алғыс хатпен марапаттады. Ал Петропавлдағы 2-ші жылу электр орталығы электробайланыс цехының инженері Аслан Қосшыбаевқа облыс әкімінің құрмет грамотасы табыс етілді. Прямая обязанность, контроль, наладка. Менің міндетіме электр қондырғылар мен құрылғыларда орналатын ақауларды қалыпқа келтіру кіреді. Осы салада 6 жыл бойы қызмет етіп келем. Бүгінгі алған марапатым қажырлы еңбегінің жемісі деп білем. Бұл күні энергетиктердің бір талайына төс белгілер де табыс етілді. Петропавл жылу жүйелер серіктестігінің басқарма басшысы Евгений Уштатин осы саланы өркендетуге үлес қосқан азамат. Жерлесіміздің бұл бағыттағы еңбек өтілі 21 жылды құрайды. Профессия выбрал благодаря своим родителям. Бұл мамандықты таңдауыма атанам себепкер болды. Екеуінің осы салада 40 жылдық еңбек өтілі бар. Алғашқыда кәсіпорынға электр жөндеуші болып жұмысқа тұрдым. Кейін бірте-бірте тәжірибе жинақтап, басшы қызметіне көтерілдім. Жиында Севказэнерго акционерлік қоғамының бас директоры Леонид Ларевич та қарамағындағы үздік қызметкерлер марапаттады. Мерекелік кеш концертке ұласты. Жұмышы кентінде жаңа балабақша пайдалануға берілді. Елбасының тапсырмасы бойынша қолға алынған балапан бағдарламасы теріскеде жүйелі жүзеге асып келеді. Бүгін қолданысқа берілген жаңа балабақша соның көрінісі. Әлеуметтік нысанның ашылуы петропавлдықтарға үлкен қуаныш сыйлады. Сондықтан осынау маңызды шарамен жиналғандарды облыс әкімі Ерсұлтанов құттықтады. Осы айдың ішінде облыс орталығында 2 балабақша ашылды. Бүгін Жұмышы кентінде 320 орындық балабақшаны ашқалы отырмыз. Бұл балабақшаны Севказэнерго акционерлік қоғамы салды. Оны баршаңыз білесіздер, осында орындар осы кенттің балаларына арналған. Кейін облыс әкімі Ерсұлтанов жаңа балабақшаның ұжымына автокөлік сыйға тартты. Бұдан соң ғимараттың таспасы салтанатты түрде қойылып, меймандар мұндағы балғындарға жасалған жағдаймен танысты. Ең бастысы жылы әрі жайлы балабақшаға келетін бүлдіршіндер қуанышты. Негізі балабақшаның құрылысы ағымдағы жылдың наурыз айында басталған болатын. Азғана уақыттың ішінде 2 қабатты нысанды тұрғызған Ақмола энергия жөндеу жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылыс кезінде толығымен отандық материалдарды қолданған. Жалпы ғимараттың энергетиктер күні қарсаңында қолданысқа беріліп отырғаны тегін емес. Өйткені әлеуметтік нысанды Севказэнерго акционерлік қоғамы жеке қаражатына тұрғызыпты. Для снятия социальной напряженности. Жобаны жасағанда біз балабақшаға деген қажеттіліктің қай ауданда ең көп екендігін ескердік. Сондай-ақ бұл елбасының мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту туралы тапсырмасын орындаудағы бір қадам болып отыр. Бұл балабақшаға біздің қызметкерлеріміздің балалары барады. Бағасы барлығына бірдей. Қазір бізде 2,5 мыңнан артық адам еңбек етсе, солардың балаларының 100-ден астамы балабақша кезегінде тұр. Бұл оларға жасалатын бір көмек болады деп ойлаймын. Тағы бүлдіршіндерді осында қызметтік автобуспен тегін жеткізіп отырамыз. Жұмыс беруші компания тарапынан еңбеккерлеріне мұндай қолдау көрсетіліп жатқандығына ата-аналар да қуанышты. Біз осы шет ауданда тұрамыз, сондықтан бізге өте ыңғайлы осында баланы әкелуге уақытымызды үнемдейді, сондықтан өте ризамыз осы балабақша келгенімізге. Жалпы жаңа нысанның ашылуы арқасында мұнда 90 адам еңбекпен қамтылды. Оның ішінде 40 педагог болса, соның 28-і тәрбиеші. Татьяна Насырова мұнда логопед маман болып қызметке кірген. Енді ол мұндағы балғындарды арт-терапия әдісі бойынша оқытпақ. С помощью данной методики. Мұнда балғындар айран мен компьютерлік бояулар арқылы суреттер салады. Ол бүлдіршіндердің ойлау қабілетін сурет салу техникасын дамытуға септеседі. Онымен қоса балалар өз ойын қағазға түсіріп, ол жайлы бізге әңгімелейді. Әдіс қызықты, әрі балаларды еркін сөйлеуге үйретеді. 320 орынға шақталған балабақша құрылысына 800 миллион теңге жұмсалыпты. Міне осылайша мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында өңірде мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің мәселесі шешімін тауып келеді. Петропавлда Динамо стадионын жаңартуға облыс бюджетінен 28 миллион теңге қаражат бөлінді. Динамо спорт кешенінің жаңа кейпімен танысуды өңір басшысы Ерсұлтанов хоккей кортынан бастады. Бұл қорапты мұнда бір жыл бұрын орнатқан. Кешенде спортшылар үшін барлық жағдай жасалуда. Айту керек, ол кешенге соңғы рет жөндеу жұмыстары осыдан 20 жыл бұрын жүргізілген. Биыл нысанның терезелері ауыстырылып, қабырғалары сырланып, жуынуға арналған жаңа кабиналар орнатылды. Бұл аумақты біз тиімді пайдалануымыз керек. Мұндағы жөндеу жұмыстары уақытылы әрі жақсы жасалған. Бұрындары кешенде спортпен айналысу мүмкін емес еді. Енді нысан біраз жыл спортшыларға қызмет етеді деп ойлаймын. Динамо спорт кешенін жаңғырту осыдан 4 ай бұрын басталған. Бұл мақсатқа облыс бюджетінен 28 миллион теңге қаражат бөлінді.
полностью здание было отремонтировано. Бүгінде бөлінген қаражат толығымен игерілген жоқ. Әлі абаттандыру жұмыстары бар. Шаруа жоспарланған уақытқа дейін аяқталады. Нысан толығымен жөнделді. Электр құрылғылары түгел ауыстырылып, еденде жаңартылды. Бүгінде мұнда күніне 100-ден астам адам келіп, спортпен шұғылданады. Волейбол, баскетбол, футболдан түрлі жарыстар да өткізіліп тұрады. Мен осы қызметке келгелі 3 жыл өтті. Осы қызметте мен осы залда мен әріптестеріммен шынығамыз. Футбол, волейбол ойындарын ойнаймыз. Қолайлы жағдайлар жасалған мұнда. Дене шынықтыратын нелер, ауыр темірлер бар. Айналысатын душевой кабина бар. Дене шынықтырумен бұл жерде ардагер полицейлер де шұғылданады. Кешенің жаңартылғанына олар да дән риза. Біздің балдарға өте жақсы қазір. Займасетке жүгіруге, ойын ойнауға, волейбол ойнауға жақсы. Осы аз уақыттың ішінде мен жиі келіп тұрамын осында. Аз уақыттың ішінде мындай үлкен жұмыста жасағанына өте қуаныштымыз. Біз өзіміз жаңағы ардагерлер болғаннан кейін бізде осыған келіп бір уақыт бөліп ойнап жүгіріп осында келіп тұрамыз. Динамо спорт кешенінің аумағы 800 шаршы метрді құрайды. Бүгінде оның 600 шаршы метріне толық жөндеу жұмыстары жасалған. Мамандар спорт кешенінің қалған аумағында жаңартамыз деп отыр. Ол жұмыстар келесі жылдың шілдесінде аяқталмақ. Қала тұрғындары бүгінде жаңа жылға орай безендірілген көшелер мен серуендеуді әдетке айналдырған. Әсіресе түнде шамдар жарқырап, көздің жауын алады. Бұл үшін жергілікті кәсіпкерлердің қосқан үлесі зор. Мәселен, орталық алаңдағы жаңа жылыңызбен деген мына әдемі жазуды идея жарнама агенттігі орнатыпты. В преддверии празднования Нового года мереке орай түрлі жаңа жылдық иллюминацияларды орнаттық. Жалпы қалаға 5 арка қойылды. Бүгін тағы біреуін Мағжан Жұмабаев саябағына орнатқалы отырмыз. Сондай-ақ көшелерге түрлі мүсіндер көріп беруде. Қала тұрғындарын қуантып, жаңа жылды көңіл күй сыйлағанымызға қуаныштымыз. Петропавл Камуқо серіктестігі жыл сайын қаланы безендіруге атсалысады. Бүгінгі күні олар орнатқан 3 бірдей композиция айналаға көріп беріп тұр. Мәселе мына шыша өзінше ерекше. Бұл бағытта 5 бірдей қызметкер тер төгуде. В этом году, в преддверии Нового года, мы изготовили 5 композиций. Биыл жалпы 5 композиция ұсынып отырмыз. Үшеуі Қазақстан Конституциясы көшесінің бойында орналасқан. Тағы екеуін даярлап жатырмыз. Олардың бірі 7 метрлік шырша. Ол Кәрім Сүтішев пен Жамбыл көшесінің қиылысынан орын алмақ. Екіншісі үлкен сырғанақ. Оны Тәуелсіздік стелласының маңына орнатамыз. Айта кетейін, біз барлығын өз қолымызбен жасаймыз. Тағы бір жарнама серіктестігі Николай Погодин атындағы орыс драма театры, Достық үйінің қасбеті, облыстық мәслихат және тағы басқа ғимараттар мен көпқабатты 10 үйдің қасбетін безендірген. С целью осуществления подсветки улиц Петропавловска. Қала әкімдігімен келісе отырып, облыс орталығын безендірудің жобасын жасадық. Басты ғимараттардан бөлек Жамбыл көшесінің бойын, қалалық классикалық гимназияның сыртын жарқыраған шамдармен безендірдік. Кәсіпкерлер бұл біздің сүйікті қаламызға сыйлығымыз дейді. Сол себепті де көріктендіруге кеткен қаражат мөлшерін құпия ұстауды жөн санап отыр.